תאריך ארעי. жылғы 10 шілдеде қазақ өлкесін басқару жөніндегі революциялық комитет құрылды. Құрамы Астрахань губерниясының қазақтар тұратын бөлігі Орал, Торғай, Ақмола, Семей облыстары. Қазревкомның міндеттері мынандай болды. Контрреволюция мен интервенцияға қарсы күресу, өлкеде мемлекеттік, шаруашылық, мәдени құрылыс үшін жағдай жасау. Кеңестердің Құрылтай съезін әзірлеу. Қазревком қазақ жерлерін біріктіру жөнінде жұмыстар атқарды. Қазревкомның органы Ұшқын газеті шығарылды. 1920 жылғы 9 наурызда өзін қазақ елінің үкіметі деп атаған Алашорданы тарату туралы Қазревком шешімі қабылданды. 1920 жылғы 20 тамызда Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасын құру туралы декрет шықты. Астанасы Орынбор қаласы. Қазақ халқының ұлттық мемлекеттік шаңырағы қайта көтеріле бастады. Қостанай аймағын республика құрамына қосу қажеттігін Ахмет Байтұрсынұлы мен Сералин жан-жақты дәлелдеді. Батыс Сібірге еніп келген Ақмола мен Семей облыстары Қазақстан құрамына енгізілді. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Әлімхан Ермеков, Сералин ол жерлердің ежелден қазақтық екенін дәлелдеді. 1921 жылы Ақмола және Семей облыстары Сібір ревкомы қарамағына Қазақсырне берілді. 1921 жылы Жайық, Ертіс өзендері бойындағы бұрын қазақтар еленіп келген 10 шақырымдық өңір қазақ халқына қайтарылды. Орта Азияны ұлттық мемлекеттік жағынан межелеу барысында қазақ жерінің бір тұтас Қазақ республикасы болып қалыптасуына аяқталды. Ал сол кезде қазақ халқының саны 5 миллион 230 мың болды. Қазақтар саны 61,3% болды. 1925 жылғы сәуірде кеңестерінің бүкіл қазақстандық 5-ші съезінде қырғыз қазақ атауы берілді. 1924 жылы Астана Қызылордаға, ал 1929 жылы Алматыға көшірілді. Ал құрметті достар, қазір әдеттегіндей тест сұрақтары айдарын бастаймыз. Ендеше кеттік. Бірінші сұрақ. Қазақ өлкесін басқару жөніндегі революциялық комитет қай жылы құрылды? А. 1919, Б. 1918, В. 1919. Екінші сұрақ. Қостанай аймағын республика құрамына қосу қажеттігін кім айтты? А. Ахмет Байтұрсынұлы, Б. Мағжан Жұмабаев, В. Сәкен Сейфуллин. Үшінші сұрақ. Қай өзендер қазақ еліне қайтарылды? А. Сібе Үлбі, Б. Жайық Ертіс, В. Нұра Есіл. Кеңестердің бүкіл қазақстандық 5-ші съезі қай жылы өтті? А. 1925, Б. 1918, В. 1916. 5-ші сұрақ. Қай жылы Алматы қаласы Астана болды? А. 1929, Б. 1925, В. 1918. Ал достар, қазір мына жерге дұрыс жауабын жазатын боламын. Кім қанша сұраққа дұрыс жауап берді? Астындағы комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Тарих Ағай.